Құқық қорғаушы Бақытжан Төреғожина карантин кезінде халық қалаулары нендей шаруатындырып жатқанын білмек болып, көбіне хабарласыпты. Бірі жауап қатқан, екіншілері телефондарын көтермеген. Владимир Башко болса, Facebook арқылы былай жауап қатыпты. «Сіз, құрметтім, бір нәрсені шатастырып отырған сияқсыз, маған дауыс берген жоқсыз, сәйкесінше сайлаушым емессіз, жұмыс берушім де сіз емес». Қоғам белсенсі Айгүл Өтепова Башконың бұл сөзі «сенген ғойым сен болсаң» дегенің керіс екен айтқан болатын. Ассамблея атынан мәжіліске өтіп, төрағаның орынбасары болған Башко өзіне қатысты ешқандайда шараның қолданылмайтынын білген соң осылайша қыр көрсетті дейді. Сіздің айлығыңыз халықтың салығынан тұрады, салық халықтың ақшасынан құралады, сондықтан сұрауға менің хақым бар дедім. Мемлекеттік қызметкердің этикасы бар. Ол документ ретінде шыққан. Башко оны оқымағанда шығар, мен сенбейтін шығар. Бірнеше күн бұрын ғана тағы бір мәрте бірге отырып қаражат аудардық. Мұқтаж отбасыларға қолдан келгенше қолғабыс тегісіп жатырмыз. Көп деген өтініштер түседі. Бірі жерлеу рәсімімен мәселе бар дейді. Тағы бірі пәтер ақысын төлей алмай жатыр. Барлығына көмектесуге тырысамыз. Жақында қарттар үйі, балалар үйі сияқты нысандарды аралап, ол жерге де керек жабдықтар жеткіздік дейді депутат. Ал Нұржан Әлтаев дәріханаларды аралап, халықпен тілдескенін айтты. Туысқандарын айтады екен, дәрілерді өздерің сатып алыңдар деп. Мына жақта СК фармацияда басқасы да айтып жатыр. Біз толығымен қамтамасыз етіп жатырмыз. Ол жерде тапшылық жоқ деп. Тапшылық болмаса, неге азаматтар, неге қалтасынан сатып алулары керек? Көптеген шенеуніктер айтатын мистраховка төлеңдер. Төлесеңдер, ертең сендерді тегін емдейді, дәрілерді тегін береді деп. Ал енді халық, кәсіпкерлер соны төледі. Ал ақша қайда деді Нұржан Әлтаев. Жалпы алғанда парламент мүшелері қоғамдағы өзекті мәселелерді көтеріп жатқандарын жеткізді. Естуші мемлекет дегеннің бір көрінісі осы болар. Тек Башко сынды мырзалар халықпен сөйлескенде өзінің депутат екенін ұмытпаса екен. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.